Алматы облысындағы Шелек ауылында кәріз құдығына түсіп қаза тапқан екі слесар мен дәрігердің өлімі үшін жалғыз шаруашылық меңгерушісі ғана жауап беру мүмкін. Аты шулы іс бойынша күдікті екен Аркен Ұшыровқа тергеушілер айтыпты. Ал аурухана бас дәрігері болса, бұл оқиғадан соң өз еркімен арыз жазып, қызметінен кеткенін естеріңізге сала кетейік. Десе де әріптестерінің ажалы үшін жалғыз өзі жауап бергелі жатқан қызметкер кәріз құдығына түсуге тапсырма бермек түгілі ол туралы мүлде бейхабар болғанын айтады. Өткені ол күні ол жұмыста болмаған екен. Шелек ауруханасы аумағында болған қайғылы оқиғадағы әлі айтылмаған жайттар Аруна Ортайдың репортажында. Аркен Ұшыров тамыз айында қайғылы оқиға болған Шелектегі аудандық аурухананың шаруашылық бөлімінің меңгерушісі. Сол күні құдықты тазартуға түскен екі сантехник пен оларды құтқаруға ұмтылған бір дәрігер қаза болған еді. Жұмысшылардың бірі Аркеннің жан досы екен. Жолдасының қазасына қайғырып жүргенде өзінің сол оқиғаға кінәлі болып шыққанын естіген бойда инсульт алып ауруханадан бірақ шықты. Полицияға шақырды, бір-екі шақырып, қайта-қайта сен кінәлі, сен кінәлі дейді да. Мен айтын, кінә болсам айтындасың маған қандай немен. Қазір айтамыз, тағы айтамыз, сол басқа айтпайды, тоқ кінәлісін дейді, басқа ішінеге айтатқан жоқ. Мен өлді болмадым, олмаса Алматыда болғаннан приказымда бар, бәрін көрсеттім. Техника безопасности міне менікі алмес деп несем, мен сен кінәлісін дейді, басқа ішінеге айтпайды. Аты шулы істегі жалғыз күдікті атанған Аркен Ұшыров ол күні мүлде жұмыста болмағанын айтады. Бас дәрігердің өзі бұйрықпен бас есепшінің орынбасары екеуін Алматыға жіберген екен. Әріптестерінің қазасы жайлы іссапарда жүріп естіген айтуынша марқұмдарға сол күні тек қабылдау бөліміндегі электр сымын жөндеуді ғана айтыпты. Ал кәріз құдығы жайлы сөз болмаған. Кейін сұрастыра келе құдыққа түсу туралы тапсырманы асхана меңгерушісінің бергенін анықтапты. Бас дәрігермен қоса ол да жұмысынан кеткен екен. Марқұм жігіттен кухняға кіріп шай ішкен кезде сол жерде диетистрас қарап берші деп айтқан ғой. Септик қарап бер деп. Соған қарап беруге кеткен барған дейді ол жігіт. Оны олар қазір айтпай отыр ғой, анда біз мен тұрады, мен айтты деп айтпай деп отыр. Но сол кухнядан қарап беруге барған, соның барып қауыстарды ашып, соған тазалаған кезде сөйтіп қойған ғой. Шын айтсам бастық айтқан, мен айтып, маған неге мен виноват жасап отыр. Мен біліп алдым, мына кухняны тазалау үшін олар клаустерді ашыпты ғой, бәрін ашып саған десем, сен ешкімге айтпауын болды, үндеме деді соны болды. Сөйтіп бұл жайт жасырын қалған, алайда әлі ашылмаған біраз тұстардың барына қарамастан полиция тергеуді аяқтап та қойды. Тергеу құжаттарында емдеу мекемесінің, яғни Шелек ауруханасының қызметкері күдікті тұлға ретінде сотқа дейін тергеу аяқталуда және келесі айда айыптау қорытындысымен сотқа жолданады. Десе де Аркен Ұшыровқа өзінің кінәсіздігін дәлелдеу қиынға соғатын сияқты, өткен адвокат жалдауға азаматтың қаржысы жоқ. Аруна Ортай, Талап Балтабек, КТК, Алматы облысынан.